Қазталов ауданының қайыңды ауылында биыл әлкімді істер қолға алынғаны, мәдениет үйінің іргетасы қаланып, техникалық су жүйесі тартылуда. Сондай-ақ елді мекендегі орталық саябақ та абаттандырылады. Шалғай ауыл тұрғындарын қуантқан ауқымды жұмыс аудан басшылығының назарында. Жаңа мәдениет үйінің қажеттілігін ауылдықтар көптен бері көтеріп жүрген. Өйткені бұрынғы клуб біраз жылдан бері апатты жағдайда еді. Халғайтты сен қозғалды. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, 150 орындық мәдениет үйінің құрылысы басталды. Біз қазір коммуникациясын қазып бастап, осы суын, несін, газын бәрін жүргізіп алып, одан әрі ертең ана основаниясына бетондарын алып келдік. Осы бетондарын төсеп, Құдай қаласа, Алла бұйыртса, осы зданияны көтерсек деп отырық. Осыдан ноябрьге дейін ішкі полный жұмыстары төбесін жауып, жаңағы свет, су, газын кіргізіп, сөйтіп жоспарлап отырмыз. Жоспар бойынша нысанның құрылысы келер көктемде аяқталмақ. Жұмыс барысын бағамдаған аудан әкімі мердігерге сапаға аса мән беруді тапсырды. Өз кезегінде ауылдағы ағайын көптен күткен істің басталғанына дән риза. Ауылымызда мәдениет құрылысы басталып жатыр. Көптен күткен қуанышымызда шек жоқ. Осы ауыл тұрғындары атынан рахмет айтамыз. Бұған қоса ауылда тозығы жеткен техникалық су құбырларын қайта жаңғырту жүргізілуде. Маңызды шаруа іске асқан соң ауыз суға едәуір үнем болмақ. Сондай қазір елді мекендегі орталық саябақты абаттандыру қолға алынған. Ілкімді іс туған жеріне қарайлаған демеушілердің көмегімен жүзеге асуда. Рауан Дәлей, Мейірбек Бесекешев, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.